Белгілі жазушы, қоғам қайраткері, Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қызметкері Шерхан Мұртаза 87 жасына қараған шағында дүниеден озды. Алаштың абызы, қазақ журналистикасының қаранары, әдебиетке өлшеусіз үлес қосқан талантты жазушының қызыл жебе, мылтықсыз майдан 41 жылғы келіншек бір кем дүние, Ай мен Айша тағы басқа да шығармашылық туындылары халқына мұра. Шерхан Мұртаза мемлекет және қоғам қайраткері ретінде тәуелсіздік алған жылдары мәжіліс депутаты болып сайланып, жоғары мінберден өзекті тақырыптарды көтеріп, түйткілді мәселелерді шешуге де күш салды. Классик жазушы ретінде бір дәуірді тәрбиеледі. Шерхан Мұртаза алып талант, кемел ойдың иесі, Шерағаның әрбір еңбегі талайды сүйсіндірген әңгіме жазудың теңдессіз шебері. Қоғамда шындықтың шырақшысы болған ерекше тұлға еді.